Саламатсыздар, Хабар 24 арнасында күн райы. Алдағы метеоқұбылыстар туралы сіздерге мен Әсем Омар айтып беремін. Сондай-ақ сөз патшасы поэзия жөнінде әңгіме қозғаймыз. Расында қаңтардың аяғы қыз туралы жыр жазуға ең орайлы кез, себебі ақұлпа шабыт шақыратын құбылыс екені даусыз. Бірақ бұған хабарымыздың соңында тоқталамыз. Әзірге сәрсенбіде Қазақстанды қандай күн райы күтіп тұрғанына назар аударайық. Еліміздің теріскейі ұйытқыған циклонның құрсауына тап болады. Аспанда бұлт торлап, қалың қар жауады. Сондай-ақ боран соғып, айналаны көру қиындайды. Көкшетауда күндіз минус 2 ақұлпа түседі. Қостанайдағы метео жағдай осыған ұқсас, бірақ мұнда минус 5-ке дейін суық. Петропавлда күні бойы минус 10. Елдің батысында жайлы күн райы орнайды, бұл өзі сирек кездесетін ахуал. Аймақ циклонның жылы өтінде болады, яғни аспанды аздап бұлт басып, ептеп қар жауады. Ақтөбеде күндіз 0-дің шамасында, Оралда минус 4, минус 6, Атырауда плюс 4, жаңбыр жауы мүмкін, тек Каспийдің шығысында аспан ашылып, шуақты әрі құрғақ болады, плюс 8-ге дейін жылынады. Республиканың оңтүстігінде аспанда бір шөкім бұлт болмайды. Көгілдір кеңістік көкжиекке дейін ап-анық көрініп тұрады. Күн тып-тынық, Қызылордада күндіз күн жылынып, плюстық температура болады. Шымкентте плюс 4, Таразда көктемгі температура режимі орнайды, плюс 4-ке дейін жылы. Ал Алматы облысында керісінше суық. Талдықорғанда түнгі ауа температурасы минус 20, күндіз минус 8-ге дейін төмендейді. Айтпақшы, Алматы облысының аумағындағы алғашқы метеорологиялық бақылау 1859 жылдан жүргізіле бастаған. Мемлекеттің шығысында аспан бұлттанып, кей жерде аздап қар жауады. Өңірдің оңтүстігіндегі Алакөлге қарай жауын шашының түсу мүмкіндігі азаяды. Аспан аса бұлтты емес. Бұл Моңғолия жақтан келетін антициклонның батыс бөлігінің әсері. Өскеменде ақұлпа түседі, температура бағаны күні бойы минус 10-ды көрсетеді. Семейде де күн райы осылай, ал Павлодарда сәл жылы, бұл жаққа циклон келе жатыр. Орталық Қазақстандағы күн райын ауа ағыны өтетін антициклонның батыс бөлігі қалыптастырады. Аспанда басы бірікпеген бұлттар түзіліп, қар жауады. Бұдан басқа оңтүстіктен соққан жел жылы ауа ағынын жеткізеді. Жезқазғандағы термометрлер күні бойы минус 3, минус 5-ті көрсетеді. Қарағандыда түнде минус 14, күндіз минус 5. Қарлы. Жақында ұялы телефондарыңызға боран болатынын ескертетін арнайы хат түсуі мүмкін. Осы арада айта кетейік, былтыр қыстың 3 айында төтенше жағдай жөніндегі комитет ел аумағында боран болатынын 312 рет хабарлаған. Алматыда мұндай бұрқасын болмайды, аспанда бұлт аз, жауын шашын жоқ. Шығыстан үрлеген желдің жылдамдығы секундына 6 метрге жетеді. Ауа температурасы түнде минус 13, күндіз минус 1. Астанада күн райы қатал, аспанды бұлт торлап, ара тұра ақұлпа түседі, боран болады. Оңтүстік-батыстан жылдамдығы 19 метрге жететін күшті жел соғады. Термометр бағаны түнде минус 15-ке, ал күндіз минус 5-ке дейін төмендейді. Далада боран соққанда ақындық шабыттың оянатын кезі бар. Тіпті бұл шақта ғалымдардың да қиялы ұшқырланып, алысты кезіп кетеді. Астроном Йоган Кеплер ұшқындаған қар бүршігін құдайдың еркі деп түсіндірген. Ал жапон ғалымы Накая Укитиро қар ұшқыны аспанда жазылған белгісіз иероглифтер деп есептеген. Айтпақшы, ол осы құпия иероглифтердің түрін алғаш рет жіктеп берген. Тіпті Жапонияда Накаяның құрметіне қар бүршігі туралы арнайы музей де ашылған. Табиғат құбылысы қазақ қаламгерлерінің де кеңінен талқыланған тақырыбы. Мысалы, дауылпаз ақын Қасым Аманжоловтың «Мен табиғат бөбегі» деген өлеңі бар. Бұл хабар 24 арнасының метеорологиялық қызметі. Күн райы шырайлы болсын.